بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті жамағат, құрметті бауырлар, Алла субхана тағала баршамызға разы болсын. Жалпы қазір өзі көп нәрсе достып боп қалды ғой адамға. Соның бірі мынау уағыз насихаттар. Бірақ негізгі мақсатты біз ұмытып кетпеуіміз керек. Мақсат уағызды тыңдап жазып алу емес. Мақсат сол білген нәрсеге амал ету. Сіз естідіңіз, тыңдадыңыз және түсіндіңіз. Демек, одан сұрақ бар деген сөз. Мен білмей қалдым, естімей қалдым дей алмайсыз. Сондықтан біз осы аз да болса естіп, соған амал етушілердің қатарынан болуды Алладан біз сұрауымыз керек. Жалпы үлкен хикамның иесі Ибн Атаилла Ас-Сакандари деген кісі бар. Сол кісінің бір хикмет сөзі бар мынадай. Сендердің Алладан талап еткен нәрселеріңнің, Алладан сұраған нәрселеріңнің ең жақсысы Құдайдың сендерден сұрағанын талап етулерің деген. Біз, Алла тағала бізге көп мүмкіндік берген. Сол мүмкіндіктердің бірі, біз Құдайдан қалағанымызды сұрауымыз керек. Тіпті біздің аяқ киіміміздің бауы үзіліп қалса да, соның оңалуын біз Құдайдан сұрауымыз керек. Өйткені Құдайдың барлық нәрсеге күш құдіреті жететіндігіне ешқандай шүбіха күмән болмау керек. Сондай бізге Алла мүмкіндік берді кез келген нәрсені сұрауды. Міне сол сұрауларымыздың ішіндегі ең жақсысы, Құдай бізден нені сұрады? Алла тағала бізден нені сұрайды? Бізден нені талап етеді? Біз сол нәрсені Құдайдан сұрауымыз керек. Алла тағала бізге айтады, намаз оқыңдар, ораза ұстаңдар, жақсы сөз айтыңдар, зина жасамаңдар, арақ ішпеңдер, қылмыс ұрлық қылмаңдар дейді. Бізге ескертті, қате күнә істерді. Ал міндеттерді талап етті. Намаз, ораза, зекет сынды нәрселер. Сондықтан біз Алладан қол жайып сұрауымыз керек. Е Аллахым, бізге өзіңнің парыз етіп талап қылған намазыңда бекем болуға бізге күш қуат бер деп сұрауымыз керек. Е Аллахым, өзің талап еткен Рамазан айының оразасын толық ұстап шығуды, өмірімнің соңғы деміне дейін мен сол ғибадаттан айырылып қалмайтындай соны өтетіндей маған иман, тауфиқ бер деп сұрауымыз керек. Міне Құдайдан сұраған нәрселерің ең жақсысы дейді, Құдайдың сендерден сұраған нәрсесін сұрауларың деген. Алладан сұрам, е Аллахым, мені сақтай ғор, сен қайтарған, сен харам санаған зинаға түсіп қалудан. Е Аллахым, бізді сақтай ғор, сен істеме деген, сен айтпа деп тыйым салған, тіпті өлексеңге теңеген ғайбатқа түсіп қалудан, е Аллахым, бізді сақтай ғор деп дұға қылуымыз керек. Міне біздің Құдайдан сұраған нәрсеміздің ең жақсысы осы. Сондықтан кім
ғибадатта бекіп қалды, оған сабырлық етті, оның жеңісі үлкен. Міне, бүгін сіздермен қауышып отырмыз. Сол Құрандағы осы Алланың бұйрығын орындап, тыйғандарынан қайтарылған момындар жайлы сүре бар. Иман келтіргендер туралы. Әл мүминун деген, яғни момындар деген сүре, яғни асылына үңілетін болсақ, иман келтіргендер деп. 18-ші параның бірінші бетінде. Осы сүреде момынға қажет болған және ақыретте жеңіске жететін Алланың разылығына бөленіп, азабынан құтылатын алты бойында алты сипаты бар момын туралы Алла Тағала Құран Кәрімді баяндайды. Міне, дінді танып, Аллаға иман келтірген адамды біз момын дейміз. Сол момынның бәрі бірді емес. Бірақ Алла Субхана Тағала Құран Кәрімде Момындар сүресінде бойында алты сипаты бар иман келтірген адамның түбінде Фирдаус жәннатқа кіретіндігін былай деп сипаттайды. Ауузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Қат афлахал мүминун дейді. Алла Тағала айтып жатыр, сөзсіз немесе шын мәнінде ақиқатында момын жеңіске жетті дейді. Яғни бұл жерде ақыреттегі жеңісті айтып жатыр. Ақыреттегі жеңісті айтып жатыр. Дүниедегі жемісі момынның ол харамнан сақтанып міндетті орындауында. Сонтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам бұл дүние момындар үшін түрме деген, кәпірлер үшін жәннат деген. Ал ақырет момындар үшін жәннат, кәпірлер үшін түрме деген. Мысыр елінде ислам әлеміне танытты Ибн Хаджар Асқалани Әмирил Мүминин фил Хадис, Хадис ілімінде момындардың әмірі деген үлкен атаққа лайық болған имам сол Мысырда қазы дейді. Қазіргі тілмен айтқанда жоғарғы сот немесе прокурор болып тұрған кезі дейді. Сөйтіп жақсы атпен, жақсы арба жегілген атпен келе жатқан кезде Мысырдың бір көшесінде бір есек мінген, үстінің тоз-тозы шыққан яхуди жолықтырды дейді. Сонда айтты дейді, мұсылмандардың шейхі саған бір сұрақ қойсам бола ма деп айтты дейді. Сонда Ибн Хаджар Асқалани айтты дейді, қой деп айтты дейді. Сонда әлгі юди тұрып айтты, сендердің пайғамбарларың бұл дүние мұсылмандар үшін түрме, кәпірлер үшін тозақ демеді ме? Арғы дүние момындар үшін жәннат, кәпірлер үшін тозақ демеді ме? Ал енді мына екеуміздің бұл дүниедегі қалымызды салыстырсақ, сен бір жәннаттағы адамдайсың, ал мен мына тозық-тозық түрім қалай болды сонда деп хадистің мәнін сұраған екен. Сонда Ибн Хаджар Асқалани айтқан екен, я солай депті. Бұл дүние момындар үшін түрме, пайғамбарымыз айтқандай, кәпірлер үшін жәннат. Ал ақырет кәпірлер үшін түрме, момындар үшін жәннат деген. Сол кезде әлгі адам түсінбеген ғой. Қалай мен үшін жәннат болады, мен бишара күй кешіп жүрмін үйде. Ал мына мұсылман сен мынадай жақсы ат, көркем арбада кетіп бара жатсың. Жағдайың мынау деген, үстіңе киген киімің мынау деген сияқты, сен үшін түрме емес, наоборот болып тұр ғой деген ғой керісінше. Бұл дүние мен үшін түрме, сен үшін жәннат болып тұрған секілді ғой деген уәж айтқан. Сол кезде Ибн Хаджардың жауабы мынадай болған.
Пайғамбарымыз жалған айтпайды, шынымен де солай деген. Сонда хадистің мәнін былай түсіндірген. Қараңыздар. Менің мына тұрған қалым дейді, жағдайым дейді. Жақсы киім, жақсы көлігім астымдағы. Ақыреттегі жағдайыммен салыстырғанда бұл дүнием түрме болып қалады деген. А мынау сенің есек мініп, алжа-алжа үстіңде жаңа тоз, жаңағы тозығың жеткен, мына киіміңмен тұрғандағы қалың деген, ақыреттегі азабыңа қарағанда сен үшін жәннет деген. Сонда әлгі юдей тұрып, ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна мухаммада расулла деген. Хадистің түсінігін ғұламаның түсіндіріп беру нәтижесінде бір юдей дінге кірген. Ал қазіргі таңда мұсылмандар мұсылманның бетіне қарап сені кәпірге шығарып кетеді. Сенің бетіңе қарап тұрып, сені бірге сапта тұрып, сені діннен шығарып тастайды. Ауыл кезде, әй мұна бір яхуди ғой, бұл бір оңбаған ғой деген жоқ, әлгінің сұрағына тұшымды жауап берді. Нәтижесінде не болды? Ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна мухаммада расулла. Міне қараңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хиджраның 8-ші жылында фатхул Мәкка болды, Меккені фатх етті. Яғни мұсылмандар Меккені өздеріне қаратты. Сөйтіп Мекке мұсылмандардың қолына өтті, пайғамбардың сахабалардың қолына. Бірақ бұл Меккеден кейін Хунайн деген үлкен жорық болған және мұсылмандарға үлкен сынаға келген. Алланы пайғамбардың әрбір хикметі өмір жолы біздер үшін сабақ. Сөйтті де мұсылмандар ашты, бәрі дінге келгендер келді, кешірілетін нәрселер кешірілді, сөйтіп Мекке мұсылмандарға өтті, бірақ араға көп уақыт салмай Хунайн шайқасы болады. Бұл сол Мекке Хиджаз жеріндегі бағынбай қалған мұсылмандарға қарсы шыққан соңғы топ тайпалар еді. Сол кезде қараңыздар, пайғамбарымыздың даналығын біз құдуа бізге пайғамбар. Сол кезде пайғамбарымыз Меккені басып алып тұр. Ана бәрін қол астына бағындырып тұр. Сөйтіп жаңағы Меккеде қару жарақ жасайтын мүшрік болады. Мүшрік. Содан барып пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келісімге отырады. Айтады, сен маған қару жарақ бер дейді. Мен мына жорықтан олжамен оралам, қайтарып берем дейді, қарызға сұрайды. Өзі Алланың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям Меккені жаулап алып тұр. Барып маған осынша қару жасап бересің деп тартып алуға да болады. Талап ете алады, бұйрықта беруге болады. Иманға кел, иманға келмесең мынан бәрі біздікі, олжа. Қараңызшы пайғамбардың даналығын. Сен маған қарызға қару беріп тұр дейді. Сөйтіп әлгі мүшріктен қарызға қару алады. Сөйтіп жаңа Хунайн соғысында үлкен сынақ болады, бірақ істейді, мұсылмандар жеңіске жетеді. Соғыс күшейіп, сахабалар шегініп кетеді. Үйткені адамда ниет болу керек. Олар ойлады, Меккені алдық, бәрі бізге қарады, бізге енді қарсы тұратын ешкім жоқ деген ниетте барған кезде Алла Тағала сынақ беріп, әлгі жау жақ басым түсіп, сахабалар артқа шегінуге мәжбүр болады. Сонда сахабалар шегініп кетіп, пайғамбарымыз жаудың алдында анадай жерде қап қояды. Сол кезде пайғамбарымыз Ибн Аббасқа бұйырады, хабар бер дейді. Пайғамбар мына жерде қалды, ал аналар қайда кетіп бара жатыр дейді. Ақиқат пайғамбармен ғой. Осыны естіген кезде қайтадан жігерленіп сахабалар шықты, мұсылмандар жеңіске жетті. Көрдіңіздер ме, ниеттері бізді бітті, бізге ешкім кемейді деген ой етті.
Бірақ құдірет ол Алланың қалауында, елігіндегі нәрсе. Сөйтті де Алла сынақ беріп қойды. Мұсылман еш қашан асып таспау керек. Бірақ Аллаға үміт арту керек. Сол кезде пайғамбарымыз мұсылмандар үлкен бұрын сонды болмаған ол жаға кенеледі. Сол кезде ана адамды шақырып кендіреді жаңа қару алған қарызға. Сонда дейді ана бір сай толған малды көрсетті дейді. Бәленше қаруыңның қарызына мұна тұрған малды берсем жетеме дейді. Әлбетте жеті ана қуанып кетті. Саған жаңа бір сайға 100-200 жылқыны, 300 жылқыны жинап, мынау сенің жаңағы қарызың қарымтасы десе, сен ренжисің ба, қуанасың ба? Сондай ол жаны ұсынды пайғамбарымыз түйені. Бір сай толы. Ана айтты, жетеді деді. Мен саған ананы қосып беремін де, тағы бір сайды деді. Сонда ана кісіне деді, ашхаду ва ля илаха илалла, ва ашхаду анна мухаммадур расулуллах. Көрдіңіздер ме? Бізде мұсылмандарда қазіргі таңда сондай хикмет болу керек. Міне, момындар өзінің пайғамбарынан үлгі алу керек. Сондықтан Алла субхана тағала айтады, «Қат афлахал мүминун». Момындар жеңіске жетті, азаптан құтылды, жәннатқа кірді, Фердаусқа. Ол қандай момындар? Бірінші айтады, «Әлләзіна хум фи салатихим хашиғун» дейді. Бірінші сипаты жақсылап жаттабаңыздар. Әлгі ақыретте Фердаусқа кіріп, жеңіске жететін момындардың бірінші сипаты «Әлләзіна хум фи салатихим хашиғун». Намазда құшуқпен тұратындар. Намаз. Намазда құшуқ болу керек адамда. Құдай үшін. Сонтан имамымыз Абу Ханифа рахимахулла «Әл-амәл кәсір юбтил сала» деген. Намазда тұрғандағы көп қимыл намазды бұзат деген. Не үшін? Яғни адамның ойы бұзылат деген. Ал енді амалдың көптігі немен есептелет деген кезде азы үшеу. Үшеуден кейінгі амал көп болып есептелет, ол намаздың берілу сенің Құдайға деген соны бұзады. Ал Алла тағала айтып атыр, ақыретте Фердаусқа жететін момындар дейді. Сол момындардың бірінші сипаты намаздарында қорқынышпен тұру. Біздің бір ұстазымыз айтатын шейхіміз. Осы сәләфит бауырларымыздың Құдай аяғы мен сақалына қарап тұратын сияқты дейді да. Намазда тұрса осылай түзеп тұрады сақалын. Немесе әр ракат сайын аяғын. Как будто Құдай оның аяғымен жаңағы сақалына қарайтын секілді дейді. Ол өзінің сол қимыл әрекетімен намаздың құшуғынан шығып кеткенін білмей жатыр. Ал Алла субхана тағала Құран-ы Кәрімде не деді? Ақыретте жеңіске жететін момындардың бірінші сипаты намазда құшуқпен тұру. Сахабалар радиаллаху анху дәрет алған кезде дейді, түрлері өзгеретін болған дейді. Саған не болды деген кезде, мен қазір Құдайдың алдына бара жатырмын деп есептеген. Саған айтса қазір бір минуттан кейін, бес минуттан кейін елбасы сені қабылдайды десе, сен шортикпен барасың ба? Футболкамен кіресің ба? Бір күн алдың костюм шалбар бар болса соны өтектеп дайындайсың, жаңағып жоқ болса сатып аласың, және как будто бір сен ана туфлиің ескі болса кіргізбейтін сияқты жаңа туфли сатып аласың. Солай дайындалып барып кіресің, шатысып қалмай сөзіңді ыңғайлап, қазір бір артық айтып қоймайын деген сенде қобалжу болады. Ал сахабалар радиаллаху анху намазға бет алған кезде, дәрет ала бастаған кезде жүректеріне қобалжу кіре бастаған, Құдайдың алдына барамын деген.
Абу Ханифа рахимахулла қазір айтады ғой, Абу Ханифа кім ол дейді. Абу Ханифа рахимахулла дәрет алған киіммен намаз оқымаған дейді. Сен сол амалды жасадың ба? Ұйықтайтын киімімізде бір, намаз оқитын киімімізде бір, мешітке келетін киімімізде бір. Ал имам Абу Ханифа рахимахулла айтады, сен бір өзіңнің құрметті қонағыңды қарсы алатында қарсы алуға ұялған киіміңмен намаз оқуың мақрух деп есептейді. А біз пижамамен тұрып намаз оқимыз, шортикпен тұрып намаз оқимыз, майкамен тұрып намаз оқимыз. Елбасы емес, сен ол шортикпен әкімді де қабылдай алмайсың. А сен қалай Құдайдың алдына олай барасың? Ал енді бұл намаздағы хушу өте қатты керек. Қараңыздар, намазға адам кірген кезде тәкбір алып кіреді. Аллаху акбар деп. Бұны тәкбиратул ихрам дейді. Яғни харам тәкбірі дейді. Неге? Яғни Аллаху акбар дегеннен кейін бүкіл нәрсе саған харам болады. Ішіп, жеу, сөйлеу, жаман ойлау, басқа нәрсенің бәрі. Сондықтан оны тәкбиратул ихрам дейді. Сондықтан бізде алдымен намазға деген, намазда мен Құдайдың алдына барамын, бүкіл әлемнің жаратушысын мен алдында тұрамын деген адамда ұят болу керек. Ұят болу керек. Адам бірінші адамнан емес, Құдайдан ұялу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Инна Аллаха ла янзуру иля аджсамикум ва ла иля суварикум", дейді. "Валакин янзуру иля кулубикум", дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Алла Тағала сендердің мына дене бітімдеріңе қарамайды, дейді. Сенің бойың ұзын ба, қысқа ма, үлкенсің ба, арықсың ба, толықсың ба, оған қарамайды Алла. Уала иля суарикум, дейді. Біздің мынау ақсың ба, сақалың бар ма, жоқ па, тақия кигенсің ба, кимегенсің ба, Құдай бұған қарамайды. Сен жаңағы мына батыстың брендін киіп, әлде Қытайдың бір көйлегін киіп тұрсың ба? Қарамайды Құдай оған. Бірақ Алла субханаһу ва тағала сендердің жүректеріңе қарайды, дейді. Иля кулубикум, жүректеріңе. Сонтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Аттақва хауна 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 деген. Тақуалық мына жерде, тақуалық мына жерде, тақуалық мына жерде деген. Тақуалық прическада емес. Ана біреу постоянно шашын алып жүрсе жаңа бір тақуа боп көрінеді өзінше. Ана нағып прическа қойбаған, дейді. Құдай сенің прическаңа қарамайды. Анау нағып жаңағы женсиіммен намаз оқып тұр, дейді. Шапаны жоқ үстінде, дейді. Құдай сенің женсиің мен шапаныңа қарамайды. Құдай Тағала біздің жүрегімізге қарайды, жүрегімізге. Сондықтан Алла субхана тағала айтып атыр, қияметте, ақыретте жеңіске жететін момындардың бірінші сипаты намазды беріліп оқушылар. А жаңағы бауырларымыз келеді, ерегесіп имамға әмин деп айғалау үшін. Сөйтіп ішінен оқиды. Онда нағып келесің сен имамға, тыңдамасаң оны. Нағып ол имамға тапсырып тұрсың намазыңды. Субханалла, Алла субхана ва тағала сен аяғыңды талтайтып тұрсың ба, жиіп тұрсың ба, Құдай оған қарамайды. Бір Құдай олардың ана сақалымен есептейтін сияқты олардың жаңағы. Қазір мен жерде айтамыз жәннатқа кіретін момындарды. Сақал ұзын, сақал қойған, бала қысқартқан деген әңгіме жоқ бұл жерде. Тақия киген, шапан киген деген әңгіме жоқ. Бірінші нәрсе, адам намазда, намазда хушуқ болу керек. Келдің ба? Тыныш деді ме? Тыныш тұр. Міне адамның тақуалығы жүректе болады. Пайғамбар айтты: "Аттақуа хауна хауна".
басына сәлде киіп, сақал қойып жүргендер де бар. Шапан мәсі киіп, шортик киіп, сақал қойып жүргендер де бар. Бірақ Алла субханалла тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқандай, біздің түр келбетімізге қарамайды. Сен ақсың ба, қазақсың ба, орыссың ба, неміссің ба, жоқ. Алла біздің жүрегімізге қарайды, тақуалығымызға қарайды. Ал тақуалық қайда? Ол формада емес. Сен жаңағы качок болсаң, джимға барсаң жаңағы, сен жан жоқ, қарамайды Алла тағала. Тақуалық жүректе болады. Сондықтан Алла субхана тағала не деді? Инна акрамакум индаллахи атқакум. Құдайдың алдында құрметтілерің, тақуаларың деген. Сондықтан иншаалла бірінші сипат не? Намазда беріліп оқу. Енді осы намазда Құдай үшін болмаған намазға байланысты Алла тағала Құранда аят түсірген. Фауайлул лил мусаллин деп. Яғни намаз оқушыға тозақ болсын дейді. Алла намаз оқу деп тұр ғой бізге. А онда неге Мағун сүресінде намаз оқушыға тозақ болсын дейді? Жоқ. Ол аяттың жалғасы бар. Әллазина хуман солатихим сахун. Намазға немқұрайды қарайтындар үшін деп атыр. Намаз Құдайдың әмірі. Сонтан бұл жерде бұл 200-ді мұнафықтар үшін айтылған дейді. Яғни жаңағы ой мына бәленше намаз оқып жүрсін деп адамдар айтсын деп келген болса, ол момын емес, ол мұнафық. Міне соларға айтып отыр. Сонда 200-бен Құдай үшін емес, адамдар үшін намаз оқығандарға Алла тағала не деп отыр? Тозақтың шұңқыры болсын деп отыр. А сен оның келбетіне қарасаң, сенмен намаз оқып жүреді, сенмен ораза ұстайды, сенмен отырып Құран оқиды. Алла тағала оның ешбір амалына қарап атқан жоқ. Үйткені оның жүрегінде ислам емес еді. Оның жүрегінде ниеті басқа еді. Сондықтан Алла тағала айтып отыр, ол оқи берсін намазын, тозаққа кіреді дейді. Үйткені жүрегінде ниеті басқа оның. Сондықтан біреу үшін емес, Құдай үшін оқу керек. Міне хушуқ деген сол. Маған Құдай бұны фарыз етті, мен бұны оқуым керек деген секілді. Бұл бірінші сипаты. Және айтады: "Валлазина хум анил-лағви муғридун". Жәннатқа кіретін, Фирдаусқа кіретін момындардың екінші сипаты сондай олар бос сөзден аулақ болады дейді. А, міне бүгінгі Қазақстан көлемінде жұмалардың уағызының тақырыбы осы жалған өтірік төңірегінде болды. Сондықтан Алла тағала айтып жатыр, ақыретте жәннаты болатын, фирдаустық болатын момынның бірінші сипаты намазда, құшуқта болатындар, ал екіншісі жаңа сипаты бос сөзден аулақ болатындар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады: "Мен кана юмину биллахи вал йаумил ахир, фалйақул қайран ау лиясмут" дейді. Кім Аллаға және ақырет күніне сенсе, ол жақсы сөз айтсын дейді. Айта алмайды екен, үндемей отырсын дейді. Міне қараңыздар. Сондықтан адам бос сөзден аулақ болу керек. Бір хадис шарифте айтады: "Иннал ағдаа тукаффиру лисан" дейді. Адамның дене мүшелері мына тілімізді сөгеді екен. Сөйтіп әр күні таңертең тұрғанда дейді, ей тіл деп айтады екен, сен дүзу болсаң, иншаалла біз дүзуміз дейді екен. Ал егер сен дұрыс болмасаң, онда бізде дұрыс емес біз дейді екен. Сондықтан қазақта не дейді? Басқа бәле тілден дейді. Ал жәннаты момынның екінші сипаты
бос сөзден аулақ болады. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір хадисінде айтады: "Кафа бил мар'и казибан ан юхаддиса куллу ма сами". Адамның өтірікші, суайт, каззап болуына жеткілікті дейді. Әрбір естіген нәрсесін айта беру дейді. Осы хадис бүгінгі таңға айтылғандай масқара. Мынау қазір мынау қаншама ақпарат құралдары бар. Facebook дейді, ВКонтакте дейді, жаңа WhatsApp-ың бар, тағысын тағы. Осындағы келген таратылған ақпараттың мәнісіне бармай. Таратуға құштар болып тұрамыз. Сондықтан пайғамбарымыз айтады, әркім естіген нәрсесін тарата берсе дейді, ол адамның өтірікші болуына жеткілікті дейді. Сондықтан анау Қожа Насырдың әңгімесі бар ғой, естігенімді айтайын ба, көргенімді айтайын ба дейді. Сонда айтады, естігенің жалған болар, көргенімді айт дейді. Үтті естіген нәрсені айта беру адамның өтірікші болуына жеткілікті деген пайғамбар. А мүмкін сен айтқанда емес шығар. Мүмкін сен естігенде емес шығар хабар. Сондықтан адам бір нәрсенің ақ қарасына жетпей, ол хабарды сөзге кіріспеу керек. Сондықтан Алла субхана тағала айтып атыр, екінші сипаты «Әллазина хум аниллағуй мұғридун», екінші сипаты бос сөзден, жалған, өтірік, ғайбат, боғауыз сөздерден аулақ болатындар дейді. Үшінші сипатын айтады, «Уәлләзіна хум лиззәкәти фағилун» дейді. Зекетті орындаушылар дейді. Зекетті орындаушылар. Бұл Құдайдың фарыз еткен малы нисапқа толған дүние мүлкі, фарыз еткен бұйрығы. Және Құран кәрімде бұл намаз бен зекет бірге айтылған. Ақимыз сала ва ату зака, ақимыз сала ва ату зака. Намаз оқы зекет бер, намаз оқы зекет бер деген секілді аят қатар айтылған. Сондықтан ғалымдар айтады, үш нәрсесіз пайда бермейді дейді. Кімде кім ла илаха иллалла Мухаммеда Расулулла деп кәлимаға тіл келтіріп, бірақ Мухаммед Расулулла деп айтпаса, оның кәлима шахадасынан пайда жоқ. Бір христиан деп айтса, мен Алладан басқа тәңір жоқ деп айтам, бірақ мына Мухаммед Расул оның елші деген сөзді айтпай-ақ қояйыншы десе, оның айтқан кәлимасынан пайда жоқ. Сондықтан кәлима шахаданы қатар айту керек. Алладан басқа тәңір жоқ, Мухаммед оның елшісі деп қатар. Сондықтан үш нәрсесіз пайда бермейді деген сол. Екіншісі дейді, намаз оқып тұрып, зекет беруге шамасы келіп тұрып, зекет бермесе намазы қабыл емес деген. Өйткені аятта Алла субхана тағала екеуін қатар айтты дейді. Үшіншісі, уақада раббука алла тағбуду илля ияху ва бил валидайн ихсана дейді. Яғни біз уақада раббука алла тағбуду илля ияху, Алла тағала тек өзіне ғана құлшылық етуді бұйырды дейді, және атанаға жақсылық етуді дейді. Сондықтан Аллаға құлшылық етіп тұрып атанаға жақсылық жасамаған адамның құлшылығы қабыл емес деген. Асма радиаллаху анха пайғамбарымызға келіп айтты, уа Алланың елшісі, менің анам мүшрік еді деді. Бірақ соған мен жақсылық жасап тұрсам бола ма деді. Пайғамбарымыз болады деді. Сондықтан Алла субхана тағала Құран айтады, ата анаға дейді, олар жаңағы сені шірікке бұйырса, ол кезде тыңдалмайды дейді. Бірақ сол бұйырып тұрған күннің өзінде оларға жақсы мәмілені қарауды бұйырады. Сондықтан мұсылман адам зекеті келді ме, егістігінің ұшары беру керек. Сондықтан мысалы бір адамда 40 қой бар дейік, сол 40 қойға толса, 40 қойдың 39-ы өзінікі болады да, ана бір қой олын кемес. Егер ол зекет бермей жаңа қойды жейтін болса, ол ұры болады. Неге? Өйткені ол өзінің емес, басқа біреудің малын сойып алды. Ол залым. Неге? Өйткені оның қақысы емес. Алла тағала айтты, сенің қойың 40-қа толса, оның біреуі зекет, 39-ын пайдалансаң сатасыңға өз еркің. Сондықтан дүние мүліктің 40-тан бірін зекет қып беру керек. Сондықтан зекет бермейтін адамдар залымдар.
зекет бермейтін адамдар ұрылар. Зекет бермейтін адам біреудің малын жеп отыр. Ол ойлайды, менікі деп, жоқ, сенікі емес. Құдай саған берді оны. Сонтан адам малы нисапқа толса, дүние мүлкінің зекетін шығару керек. Біз білуіміз керек. Сол үшін Алла Субханалла Тағала Құран-ы Кәрімде иқра оқы деген аятты түсірді. Неге? Біз өзімізге зекет міндет болды ма, болған жоқ па білуіміз керек. Ізденуіміз керек. Шарт емес сенің Land Cruiser мініп виллада тұруың. Болмаса жаңа ай сайын миллион доллар кіріп тұруың. Егер сенің дүние мүлкің жаңағы табысың болмаса, сауда саттығының жаңағы обороттағы ақшаң болмаса, жаңағы малдың өз есебі бар. 85 грамм алтыннан асатын болса, оған жыл толатын болса, сен мол малыңнан зекетін шығаруың керексің. 2.5%. Ол сенікі емес, өйткені қорқу керек адам. Зекеттен түскен ақшаға мешітке бір шеге қағуға болмайды шариғатта. Қараңыздар. Біреу қазір зекетін әкеп берсе, мына мешітке бір шеге шұрып алуға болмайды зекеттің ақшасына. Өйткені мешіт Алланың үйі. Алланың үйі таза деп есептелінеді. Мешіт таза жер. Жер бетіндегі таза жер мешіт. Сондықтан мешіт таза болғандықтан дейді Алланың үйі. Оған зекетті малы жұмсалмайды дейді. Өйткені зекетті малы ол әлгі байдың малының кірі дейді. Сондықтан Құранда Алла Субханалла Тағала ол зекетті жұмсайтын 8 орынды көрсетіп берген. Ал сол 8 орыннан басқа жерге жұмсалмайды ол. Сонтан қараңыздар, ғалымдарымыздың, шариғат мамандарын шығарып, зекет мешітке жарамайды дейді. Өйткені мешіт таза, зекет кір дейді. Сонтан мешітке кір ақшаны кіргізбеу керек. Мүшрік екеш, мүшрік араб мүшріктері қағбаны тұрғызғанда не деді? Адамдар деді, кімде қандай ақша бар, қалал ақшасын әкесін, қарамнан түскесін қоспасын, мына атамыздың қағбасы Ибрахимнің мына қағбаны тұрғызайық деді. Сол ана путқа табынып жаңағы зинақорлық қыздарын тірідей көміп атқан арабтар не істеді? Ана қағбаны тұрғызуға келген кезде харам ақшаларын қосылуға арлары жібермеген. Сонтан анау арақ заводының анау хараммен кеп атқан ақшаларға мешіт салмау керек, ана банктің ақшаларына. Проценттен түскен, халықтан қанап ана процент кредитке отырғызып, ерте мың жақта келіп Құдайдың алдында ақ бола алмайсың сен. Сенің көк тиының да Құдайға керек емес. Бірінші малыңды тазала, сол тапқан дүниеңді. Содан кейін барып сол ақшаға сен мешіт сал. Алла мешітке мұқтаж емес. Сондықтан адам баласы Құдайдың жолында ең тазасын жарату керек. Ең тазасын жарату керек. Оған Құдай берді ғой. Сондықтан момынның үшінші сипаты ол зекетті орындаушылар. Құдайдың міндет қылған нәрсесін. Олар ойламасын, мен таптым, жоқ. Ол Құдайдың бергені. Сондықтан үшінші сипат «Уәллазина хум лиззакати фағилун» дейді. Зекеттерін орындаушылар дейді. Енді төртінші сипатын айтады «Уәллазина хум лифуруджихим хафизун». Сондай олар, төртінші сипаты, зинадан аулақ болады, аураттарын сақтайды дейді. Міне қараңыздар. Зина ол шариғатымызда қайтарылған нәрсе. Алланың тыйым салған ісі, ең үлкен күнәлардың бірі. Міне Алла Субханалла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады, өлексе қан шошқа етіне байланысты келген кезде харам деді. Сендерге шошқа еті, өлексе қан харам болды деді. Ал енді зина мәселесіне келген кезде харам деп айтқан жоқ. Не деп айтты? Уәлә тақрабу зина деген. Зинаның, зина харам.
бірақ Алла Субханалла Тағала қарам деген сөзді әкелген жоқ, керісінше одан ауқымы кең жақындама деген сөзбен келтірді. Көрдіңіз бе? Егер зина қарам деген кезде ерлі заңсыз ерлі зайыптыла жаңағы заңсыз ер мен әйелдің жақындасып бір-бірімен жұптасқан кездегі жағдай ғана қарам болып, қалған ұстау сипау басқаның барлығы қарам болмай қалатын еді. Сондықтан Алла Субхана Тағала не деді? Сендерге зина харам деген сөзді әкелген жоқ, сендер зинаға жақындамаңдар деді. Жақындамаңдар деген сөз келгеннен кейін сөйлесу, сипау, ұстау, сүйісу соның барлығы кіріп кетеді. Сен нек заңсыз біреуді былай ұстайтын болсаң, сенкі зина. Сен анау жаңағы ұятсыз фильмді көрсең, зина. Сен ойлап қамау керек зина деген анау нәрсе деп. Адамдардың көбісі ойнайды зина деген сол деп. Алла Тағала зина харам деген кезде соны ғана біз түсінсіз харам болатын еді дейді да. Бірақ Алла Тағаланың хикметін қараңыз. Уала тақрабу зина деген сөзді әкелді. Сендер зинаға жақындамаңдар деді. Көрдіңіздер ме? Сонтан Ханафи мазхабында не дейді? Ан-назару биш-шахва дейді. Егер дейді әке бір адам дейді, бір ер адам бір қызға шахват көзімен қараса дейді, әлгі қыз баласына үйлену харам болады. Ұстау дейді сосын. Қызым мұнда кеш деп жаңағы жайлап тұрып, сездірмей тұрып шахватпен анан сипап алған болса, баласына ана қыз харам болып қалады. Біздің имам Абу Ханифаның көзқарасында. Үйткен ол қарау қарам. Сонтан Алла Субхана Тағала бірінші сипатын не деді? Ақыретте Фердаусқа кіретін момындардың намазды қорқынышпен оқиды, бос сөздерден аулақ болады, зекеттерін береді және зинадан сақтанады деді. Сонтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам не деді? Егер адам тілімен ауратына ие болатын болса, ол адамның жәннатқа кіруіне мен себепкер боламын деді. Екеуі де осы жерде айтады. Тіл ол жаңағы бос сөзден аулақ болу, ал екінші ауратына ие болу ол жаңағы ұятты жерін сақтау. Сонда мен жерде не деді? Уаллазина хум ли фуружихим хафизун, өзінің ауратты жерін сақтайтындар. Сен тіпті зина самасына барып былай шешініп тастасаң харам. Алла Тағала оны сақта деп тұр. Сонтан адам жаба түсу керек. Қай жер әурет деп есептеледі, сол жабық болу керек. Сен құр жасау емес ол жерде. Тіпті бұл жерде сақтауда тұр. Ана бір адамдар бар, ұяттан безген. Анау шалбар болмаса бір шортик киіп алады, жаңа кіндігінен төмен жаңағы түгі көрініп тұрады. Ұятың қайда сенің? Үйіңде ана қарындасың бар, туыстарың бар емес пе? Ер адамның шариғаттағы ауретті кіндіктен дізеге дейін жабып тұру керек. Сондықтан Алла Субхана Тағала бұл жерде тек зинаны ғана емес, ауреттерін сақтаушылар дейді. Ауретін жабып жүру керек адам. Енді айтады: "Илля аля азваджихим ау ма малакат айманухум фа иннахум айру малумин". Ал енді кімде кім өзінің құдай қосқан некелі жарына барып жатса, немесе өзінің қол астындағы бір күндеріне барып жатса, оған сөгіс жоқ дейді. Сондықтан бұл жерде адам баласы бүтіндей сақтанып, бүтіндей жаңағы жыныстық қатынасқа бармай қою деген сөз емес. Алла Тағала харам болған нәрсені дейді. Ал енді өзіңнің әйелің болған болса, құдай қосқан жарың некелі, оған барасың. Сондықтан Алла ескертіп кетті, сондай ауратты жерлерін сақтайтындар. Ал енді кімде кім өзінің заңды әйелі немесе қолындағы күн қызға барып жатқан болса, оған айып жоқ дейді. Фәмән ибтаға уара зәлика фауляйха хумул ғадун. Ал енді кім осының тысында өзінің заңды құлы жаңа сатып алған немесе өзінің некелі әйелінен тыс басқа жағдайға баратын болса, бұл шектен шығушы дейді.
Бұл шектен шығушылық дейді, Құдай сақтасын. Құдайдың жазасы түсет ондайларға. Енді бесінші сипатын айтады. Уәлләзина хум ли аманатихим ва ахдихим рагун дейді. Жаңағы Фердаусқа кіретін, ақыретте жеңіске жеткен момындардың бесінші сипаты, сондай олар аманатты сақтайды, уәделерін бұзбайды дейді. Сондықтан осы екі сипатқа байланысты екі сипаттың тескерісін, аманатты сақтау, қиянат жасамау, уәдені бұзбау. Ал егер кімде кім уәдені бұзса, аманатқа қиянат жасаса, бұл екі сипатты пайғамбарымыз не деген? Екі жүзділіктің белгісі деген. Аятул мунафиқи салафун дейді. Екі жүзділіктің үш белгісі бар дейді. Иза хаддаса казиба, сөйлесе өтірік айтады дейді. Уа иза вағада ахлафа дейді. Уәдесе бұзады дейді. Уа иза тумина хана не дейді? Аманатқа қойсаң қиянат жасайды дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады. Ла имана ман ла аманата лах, ва ла дина ман ла ахда лах дейді. Аманаты жоқтың иманы жоқ, уәдесі жоқтың діні жоқ дейді бір хадис шарифінде айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам сахабалар бастаған Ухуд соғысында жеңілді. Оның себебі де бар. Сахабалар пайғамбардың бұйрығын орындамай кетулер еді. Қақтығыстан кейін келер жылында сол жерде қайтып кездесуге Абу Суфьянмен келісімге түседі пайғамбарымыз. Уәде. Сөйтіп келер жылында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам барады Ухудқа. Бірақ Абу Суфьян бастаған мүшріктер келмей қалады. Қараш пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды. Мүшріктер шақырып алып алдап тастауы да мүмкін. Қастандық жасау. Бірақ пайғамбарымыз осындай жерде кездесеміз келер жылда деді. Пайғамбарымыз барды. Уәде, уәде. Ол мүшрікпен болған уәде. Жаңағы мүшрікпен болған уәдесіне деді. Сен маған қарызға беріп тұр деді. Мен ертең қайтарамын деді. Пайғамбар қайтарды. Ал қазір мүшрік емес. Мұсылман мұсылманға уәдеге тұрмайды. Адамдар келеді. Бәленше бірдеңе алып еді, жоқ дейді, жоқ. Соткасы көтермейді дейді. Тіпті кейбір адамдарға жолықса айтады, мен намазхандарға сенуден қалдым дейді. Сенбеймін дейді. Қайтсын, әбден беті қайтқан ғой, аузы күйген. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам сахабалармен өзінің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам қорғаны болған дирк дейді, қорғанды айтатын, қолға тағатын соғыста. Соны яхудиге залогқа қойып пайғамбарымыз продукты алған, азық түлік. Дүниеден өтіп кеткен кезде соның пайғамбардың мүлкі яхудидің қолында кетпесін деп, пайғамбарымыздың жаңағы қарызын қайтарып, әлгіні сахабалар қайтарып алған. Сол сипаттан біз ада болдық. Осы сипаттардан жұрдай болдық, сондықтан бізге адамдар сенбейді. Сенбейді. Үйткені біз алдаймыз. Үйткені біз өтірік айтамыз. Біз аманатқа қиянат жасаймыз. Астанаға барып келейін, сені мына аулаңа көлігіңді қойып кетейін десе, әрине қойып кет дейді, кеткеннен кейін теуіп тастайды ана көлікті. Аманатқа қиянат жасауға болмайды. Сондықтан пайғамбарымыз Алла субхана тағала айтып атыр. Бесінші сипат. Уәлләзина хум ли аманатихим ва ахдихим рагун. Сондай олар уәделерін және аманаттарын қадағалаушылар дейді. Ешқашан қиянат жасамайды. Енді алтыншы сипатын айтады. Уәлләзина хум аля салаватихим юхафизун дейді. Сондай олар бес уақыт намаздарын сақтаушылар дейді. Бес уақыт. Намазын қаза қылмайды. Мына қарасаңыздар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады. Мән ақама сала
Ақамаддин. Оман таракка сала, таракаддин дейді. Ас-салату ғимадын дейін. Намаз діннің тірегі. Кім намазды тұрғызса, ол дінді тұрғызған дейді. Ал кім дін намазды тастаса, ол дінді тастады дейді. Неге? Қараңыздар, мен сіздегі осының хикметін айтайын. Мынау, бес уақыт намаз оқитын адамға қарағанда, бес уақыт намаз оқымайтын адамның айырмашылығы бар. Мысалы, бізде жұмабайлар бар. Жұмабектер дейді жаңа, тек жұма ғана оқитындар. Сосын айтпайлар бар. Анау екі айт намазына ғана қатысады. Сосын олардың тағы бір түрі бар. Тарауықбектер бар. Анау тек 30 күн тарауықта ғана көресің, қайтып оны мешітте көрмейсің. Адам бес уақыт намазға жығылған кезде қана күнәдан тыйыла алады. Бес уақытқа жығылған кезде ғана күнәдан тыйылады екен. Жұмаға кеп жүрген адам күнәдан тыйыла алмайды. Ілуде қағу. Оның сол жұмаға ғана кеп жүрген себебі, анау кейбір күнәларын қимайды. Зинасын қимайды, саунасын қимайды, анау арағын қимайды, ана кейбір отырыстарын қимайды. Ол ойлайды, мен бес уақыт намазға жығылсам, мынаның бәрінен тыйылуым керек дейді. Ол қалай қазір тыйылам дейді. Пока жұмаға барып жүрейін дейді. Ал адам қалай бес уақытқа келді, күнәдан сап тыйылады екен. Сондықтан пайғамбарымыз айтып отыр, кімде кім бес уақыт намазды тұрғызса, ол дінді тұрғызған дейді. Яғни діндегі талаптарды орындай бастайды. Ал бес уақыт намазға келмеген адам діннің талаптары былай тұрсын, тыйымдарынан қайтарылмайды. Тіпті жаңа темекісін тартып арақ ішіп жүретін бір, ой сен жұмада, е мен жұманы жібермеймін деп қояды. А бірақ сол адам қашан бес уақытқа кеп жығылады, бір қарасаң не темекісі де жоқ, не басқасы да жоқ, Алланың құдіреті. Сондықтан бес уақыт намазға келмей адам күнәдан қайталмайды. Сондықтан Алла субхана тағала айтып отыр. Момын жәннатқа кіретін момын ана жұмабектер емес, айтпайлар емес, бес уақыт намазын сақтаушылар дейді. На бес уақыт намазды оқушылар дейді. Және айтады: "Улайка хумул варисун". Міне солар не дейді? Мирасқорлар. Қандай мирасқорлар? Аллазина ярисун аль-фирдауса ва хум фиха халидун. Олар олар дейді мирасқа фирдаусты алатындар дейді. Және сүйтіп олар онда мәңгі қалады дейді. Фирдаус. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Сендер Алладан жәннатты сұрасыңдар, фирдаус жәннатты сұраңдар" деді. Я қазақ айтады ғой, жығылсаң нардан құла деп. Ал ешектен құлақ қапты демесін деп, жығылсаң нардан. Нардан құлаған оңай емес екен, оңай емес екен деп ойлайды. А егер ешектен құлақ қалдым десең күледі ғой. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху бұл жердегі айтайын деп тұрған нәрсе қазақтың сөзінің ұғымы. Мысалы, түйе сүйрейсең бие береді дейді. Яғни сондықтан пайғамбарымыз айтып отыр, сендер Алладан жәннатты сұрасаңдар, фирдаусты сұраңдар дейді. Ал Алла субханаһу тағала айтты: "Қат афлахал мүминун", ақыретте момын жеңіске жетті. Қандай момын? Алты сипаты бар. Намазда қорқынышпен тұратындар, үмітпен, үреймен оқитындар, бос сөзден, өтірік өсек аяннан аулақ болатындар, зекеттерін орындайтындар, зинадан сақтанатындар, аманатқа қиянат жасамайды, уәдесінде тұратындар және бес уақыт намазды орындайды. Осының біреуі болса емес, осы алты сипаты бар адам бойында фирдаус айтады Алла тағала: "Улайка хумул варисун". Міне солар мирасқорлар, сондай ярисунал фирдаус, фирдаусты алатындар дейді. Яғни фирдаусқа кіретіндер. Және олар онда мәңгі қалады дейді. Бұл дүниенің рақаты өткінші. Бұл дүниенің рақаты өткінші. Бұл дүниенің рақатына алданып, қызығына алданып, аз ғана ләззат көріп, ертең қартайған шағында кеудесінен шыққанда сол ләззаттың бірі де оның бойынан табылмайды.
Сондай адамдар жасаған зина үшін, ішкен арақтар үшін, жасаған қылмыстар үшін, жаңағы харам істер үшін ақыретте азапталып жатқан кезде жаңағы бойында осы алты сипаты бар адам жәннатта болады. Ішкені алдында, ішпегені артында. Қызметте қор қыздар жүреді. Қор қыздары әр қосылған сайын Алла субхана тағала оларды қайтып қызғып қояды. Сондай рақатты кешіп, аяқталмайтын, таусылмайтын сондай рақатқа батқан кезде дүниенің ләззатына алданғандар сол жаңағы тозақтың азабын тартады. Сондықтан бұл өткінші ләззатқа адам алданбау керек. Шайтан бізге бұның бәрін қызықтырып көрсетеді. Құдайын кешіп жереді. Құдай кешеді. Әл сенің алдыңда уақыт бар ғой. Мына қазір зинаң жасап ал қолыңда тұрғанда. Қолыңда тұрғанда анау жаңағы дүние мүлікті басып ал. Қайтесің ертеңде үлгересің жүр ғой ана адамдар дейді. Ана талай адамдарды білемін дейді кезінде жүріп-жүріп қазір машалла Аллаху акбар. Сен де сондай болып кетесің дейді. Шайтан азғыратты. Алла тағала саған ондай хидаятты бере ме, бермей ме білмейсің ғой сен. Сонда мені қараңыздар, Алла субхана тағала осы алты сипат бойынан табылған момынның қиямет күнде жеңіске жетіп, Фирдаусқа кіретіндігін Алла субхана тағала осы аятта айтып атыр. Алла субхана тағала осы алты сипаттың алтауы да бойымыздан табылып, Фирдаус жәннатына кіруші момындардан болуды Алла тағала баршамызға нәсіп етсін. Мен бір адамды білемін дейді. Ораза ұстайды, намаз оқиды. Алланың разылығына ие болғысы келеді, бірақ нәпсіне ие бола алмайды. Құран оқиды, бірақ күнә жасайды. Нәпсіне ие бола алмайды дейді. Бұл Құдайдың емес, өз туралы айтқан шығар ол. Шайтанның соңына ілескен адам дейді. Құдайды танымаулық. Бірақ мына нәрсені біліңіздер. Алла тағала Құран-ы Кәрімде айтады: «Ла тақнату мин рахматилла». Алланың рахметінен күдер үзбеңдер дейді. Сондықтан бұндай бауырларымызға дұға қылайық. Бұхариде хадис бар. Алла тағала 99-100 адам өлтіргеннің де күнәсін кешкен. Құдықтан итке су алып берген зина қорды да Алла тағала кешкен. Бірақ Алла кешеді деп күнә жасау екі үлкен қатерге басты кетті дейді. Осын жақсылап түсініп алыңыздар. Біліп тұрып күнә жасау екі үлкен қатерге басты кетті дейді. Мысалы мұсылман жан намаз оқиды, ораза, Құран оқиды. Енді ол күнә жасады. Бұл екі ұғым бар дейді бұл жерде. Яғни екі нәрсеге басты кетті деп жатқанымыз сол. Алла біліп тұр деп жасайды дейді. Маған не істеп алады десе дейді, діннен шығады дейді. Жоқ, Алла біліп тұр, енді қайтем деп жасаса дейді, ол да өте ауыр жағдай дейді. Бірі дейді, Алла біліп тұр деп жасайды, егер Алла не істейді, басқа да жүр ғой десе, бұл күпірлік дейді. Екіншісі дейді, одан да ауыр дейді. Қой Алла байқамай тұрғанда, білмей қағанда жасап алайын десе дейді, бұл ашық күпірлік деген. Сондықтан иман келтіріп, Құдайға иман келтіріп тұрып күнә жасаған адам дейді, не Құдай білмей қалды деп есептейді дейді. Немесе Құдай біліп тұр, маған не істеп алады деген ұғым шығады дейді. Сондықтан Аллаға иман келтіріп, мұсылман бола тұрып, намаз оразасын ұстап тұрып күнә жасаған адам екі нәрседе басы қатерде тұр. Ол біліп тұр, Құдай біліп тұр деп жасап жатыр. Ар жағында не істейді деген ойы болса, Құдай сақтасын, діннен шығып қалады.
Ал енді Құдай байқамай тұрған шығар деп жасаған болса, Құдай сақтасын, онда мүлдем дінен шығып қалады. Сондықтан мұсылман адам күнәға бармайды. Бұл ауыр жағдай. Үшінші жол жоқ. Мұсылман күнә жасады. Не Алла байқамай қалды деді, немесе Алла біліп тұр, сонда да жасады. Үшінші жол жоқ. Бірақ ғалымдар айтады, екеуі де ауыр дейді. Сондықтан Алламен ойнауға болмайды. Ау. Алла тағала кешіреді десеші. Енді Алланың жасама деген біліп тұр ғой. Біліп тұр. Бірақ енді үміті Алланың рахметі болған болса, әлбетте Алла тәубасын қабыл ет деп сұраймыз. Ал егер тәубасы қабыл болмаған болса, ол күнәһар болады. Түсіндің бе? Алушы адам да оған лайық емес та. Енді қараңыздар. Бірде бір үлкен ұстаз адам болған екен мешітте. Сөйтіп бір адам дін жолына түсіп, Құдайдан кешірім сұрап, малының зекетін бермек болып, мешітке келген екен ақшасын қолына ұстап, алтын динарын. Сөйтіп ұстаз депті, мен зекет берсем деп келдім, соны кімге берейін депті. Сонда айтты, сен қазір мына мешіттен шығасың, бірінші адам кезігет, соған ұстатып жібер деген екен. Сөйтіп ұстаздың тілін алып, мешіттен шығып, бірінші кезгеншіген адамға қолындағы динарын зекетім деп ұстатып жерген екен. Іле әлгіні байқаған адамдар келіп, әлгі адамға ұстазға кеп айтқан екен дейді. Ұстаз! Мынау адам мешіттен шықты да, зекетін бәлеке деген адамға беріп жерді. Біз білеміз, ол оған лайық демес, ол оның есі емес деп. Сонда жаңағы ұстаз отырып, ұстазға қарап, ұстаз, сіз айттыңыз ғой. Бірінші кескен адамға бердіңіз, мен бердім, менің жазығым не деп айтты дейді. Сонда ұстаз жымиып айтты дейді. Қалтасынан бар ақшасын шығарып, мынаны сен алда, қазір шығып, бірінші кезіккен адамға бер деп айтты дейді. Сөйтіп ана мешіттен шығып қаса, шынымен де хақиқи міскін кеп тұр, соған берген дейді. Сөйтіп қайтып келіп, әлгі адам хикметін сұраған екен. Мен дүниемді алып кеп зекет бергім келген еді. Ол лайық демес адамның қолында кетті. Ал мына сіз беріп, кезіккен адамға бер деп едіңіз, кезіккен адам соның есі боп шықты деген кезде не деді? Дүние қалай келсе, солай кетеді деген. Сондықтан адам қалалдан тапса, Құдай оған сол қалал адамдарды тауып береді. Адам харамнан тапса, сондай алаяқтарды Құдай оған тауып береді. Сондықтан біздің ниетіміз қалыс болу керек. Ниетіміз таза болу керек. Біз ойламайық, біздің ниетіміз Құдайға керек. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Иннам аль-амалу бинниет. Амал ниетке байланысты дейді. Сондықтан әр қашан ниетімізді туралап, Құдай үшін болған болса шынымен де, шынымен де бір қари кеп Құдай үшін соған жәрдем болған болсаң, иншалла ертең сенің бір ұрпағыңнан Құдай шығарып қояды. Міне сондықтан ниет тура болу керек ағайын. Алла разы болсын сіздерге. Қайтып оқуды тамақ береді. Сол жерде бар Құран оқу мәселесі, яғни сол жерге президенттерге адамдар ауызсар береді. Бару мәселесі қалай болады? Ауылдың ішінде құрылған. Ал енді бұл сұрақты имам болғаныңыз орындырақ болады негізі. Ал енді мынау мен ол жаңағы банкта істейді, сөйтіп ол содан зарплата алады, сол ақшаға тамаға кеп пісірді, сөйтіп соны мен жесем бола ма дейтін болсақ, біз анау Бақара сүресінде айтқан Бәни Исраил қауымындағы сиыр оқиғасы сияқты болмау керек. Біреу саған ақадал асын берді ме, адал деп же. Оның
біз білмейміз ғой ақшасының 100% харамнан келіп атқандығын. Мүмкін оның жаңа халал мына жерде дүкені бар шығар, базарда қала саудасы бар шығар өзі процент алғанмен. Сондықтан біз именно жаңағы проценттен түскен ақшасынан нан алыпты, ана базардағы халал точкасына ет алыпты, жаңағы ана жердегі халал автобустан түсіп жатқан несіне қамырын жайыпты десек, онда ана қамыры мен етін жейміз де анау проценттен түскен нанын жемей кетеміз. Сондықтан біз оны олай ажырата алмаймыз ғой. Сондықтан да мұсылманның асы халал деп, иншалла ниетті дұрыстап, ал егер біз ондай нәрсені іздейтін болсақ, біз де ана банкоматтан ақша жіберіп, біреуге ақшамызды алып жатамыз, ол қайдан кеп атқан ақша, оның бәрін зерттейтін болсақ, біз анау сиыр оқиғасы секілді, жаңағы ақ сиыр ма, қандай сиыр, ол жегілген ба, жегілмеген емес пе, семіз ба, арық па деген сияқты, сой дегенде соя салу керек еді деген сықылды. Сондықтан бұл Бәни Исраил қауымының жаңағы несін жасамаңыз. Әрине, егер бәрі қады алалдан болып атқан болса, нұр үстіне нұр болар еді. Біздің де мұсылмандардың бүгін шектеуіне осындай бір халге душар болуы сол дұрыс халал асты жемеуінде болып отыр. Сағид ибн Абу Уаққас пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам нағашысы, исламда алғашқы мерген атанған, дұшпанға оқ атқан адам Сағид ибн Уаққас. Али радиаллаху анху балалардан бірінші жастардан ислам қабылдаған адам болса, ең бірінші Алла жолында дұшпанға қарап тұрып оқ атқан адам ол Сағид ибн Абу Уаққас. Сондықтан пайғамбарымыз оның атқан оғы мертке, яғни мүлт кетпесін, яғни құралайды көзге атқан мерген болған адам. Сол айтқан екен, уа Алланың елшісі, менің дұғам қабыл болу үшін не істеймін дегенде, атип тағамақ деген. Бірақ ауыз сөз, намаз оқу, ораза ұста деген жоқ пайғамбар, тақуа бол деген жоқ. Не деді? Тамағың таза болсын деген. Тамақтың тазалығында тақуалық жатыр, бүкіл құлшылық жатыр. Көрдіңіздер ме? Сондықтан асқазанына қарам түскен адам қарам ойлай бастайды. А мысалы анау арақ қарам ғой, сол арақ ішіп алған адамның ақылды болып кеткенін көрдіңіздер ме? Істейтінің бәрі қарам ойлар уже. Ал енді мынау халал ас ішкен адам халал ойлай бастайды, мейірімі ояна бастайды, кешірімді бола бастайды, жүрегі жұмсақ бола бастайды. Көрдіңіздер ме? Сондықтан иншалла халал аспен тамақтанымызды Алла баршамызға нәсіп етсін. Біраз адамдар мына жақтан тұрып кетіп жатыр. Одан кейін жаңағы құран оқып жатқан кезде тағы да тұрып кетіп жатыр. Сол мәселе қалай өзі? Кейде осы көкірегіме бір күмән туады да бір нәрсе. Енді мына нәрсені мына жерде бір бауырымыз дұға сұрапты. Алла тағала жаңағы Амангелді саламаттың Нұр Мүбарак университетіне түссе екен деп бір дұға жасаңызшы дейді. Алла түссін дейді, иншалла. Енді қараңыздар, адамның өзінде әрекет болу керек. Жаңағы қатын алмай жатып үйде отырмасаң, Құдай маған бала бер, бала бер деп. Құдайдың құдіреті жетеді. Адамды да ата-анасыз жаратты, Хауаны әкесіз жаратты, анасыз жаратты, Исаны әкесіз жаратты. Құдайдың құдіреті жетеді, бірақ сен амалын жасау керексің ғой. Оқып, әрекет қылып, документ тапсырып, ізденіп, барып, жолығып деген сияқты. Сондықтан жаңағы адам бірінші әрекетке берекет дейді ғой қазақ. Сондықтан жаңағы ол жаңа отырып қари болып кетсем болмайды. А бірақ қари қылып жесе Құдайдың құдіреті жетеді, бірақ оның сұрауы үлкен болады. Сондықтан иншалла біз әрекет қылып жаңа. Ал енді жаңағы ағамыздың айтып тұрған, енді ол мынау қазіргі сақалын сапситіп жүрген мынау сәләфит бауырларымыз ғой енді. Ла иляха илалла Мұхаммеда расулулла дегеннен кейін бауырымыз дейміз. Енді олардың жаңа ұстанған сеніміне байланысты оларды адасқан дейміз. Сондықтан ол жаңағы енді кейбір біз бәріне бірдей жұмадан кейін тұрып кеткеннің бәрін бірдей айыптамайық. Себебі жұмысқа асығып кеп отырғандар бар, кейбір мектепте істейтіндер мұғалімдер болады, оқушылар болады, студенттер болады мысалы. Оларда жаңа ертерек жұма бітіп жаңағыдай сөз болмасын деп жаңа тезірек жетіп алуды көздеп атады. Сондықтан олардың барлығын бірдей сөкпейік. Ал енді себепсіз сол бүгін жұма екен деп келгеннен кейін бір 10 минут аялдап мешітте отырып жамағатпен дұға қылып оның еш айыбы жоқ. Ал енді осылар мынау қазір жамағатпен дұға қылуды бидғат деп жүр ғой мысалы, Құдай сақтасын. Енді бұл да сауатсыздық қой.
енді дәл біз құсап пайғамбарымыз дұға қылмаса да, мынау муслимде хадис бар, жаңа Абу Хурайраның тағы бір-екі сахабамен дұға қылып тұрған пайғамбарымыз сырттарынан естіп қалып, пайғамбарымыз әмин, әмин деп тұрады. Сөйтіп Абу Хурайраның дұғасына келген кезде пайғамбарымыздың әмин деген сөзін естіп қояды жаңағы адамда. Сөйтіп қарайды дейді, Алланың еші бізге де айтсаңызшы дейді. Сонда айтады, Абу Хурайра жоқ, сендерден осы кетті дейді. Осы хадисте муслимде келген ғалымдарымыз не істейді? Жаңа жамағат көп қол жайып дұға қылып имамның әмин деп тұруын сүннет дейді. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады, егер имамның әмині періштенің әминімен келсе, ол дұға қабыл болады деген. Сондықтан жұмада негізі имамның жанында отырған адам дұға қылып имам әмин деп отыру керек. Бұл сүннетімізде. Сондықтан оның ешқайсысы да бұл дінімізге жаңалық емес. Сондықтан Алла Тағала ол бауырларымызға хидаят берсін, өзіміздің тура жолға түсуді Алла нәсіп етсін. Жоқ, қараңыз, мына нәрсені жақсылап түсінейік. Біріншіден Сансызбай ұстазымыз да, Ерсін ұстаздарымыз да жаңағы осы айтып жүрген бәрі діни басқармада ұстайды. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында. Сондықтан бұған дейін Қазақстан діни басқармасында бұл мәселе қозғалмады, сәләфизм ашық айтылмады деуге негіз жоқ. 2012-ден келдік біз, мысалы, арнайы ақида сабақтарын жазғызды, олардың қателіктерін, оларға байланысты кітаптар шығаруға бүкіл мүмкіндіктерді жасаған сол Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы. Сондықтан діни басқармамызға, қара шаңырағымызға біз бір үлкен кінә артпауымыз керек. Керісінше қолғабыс болып жаңағы бір жағынан қамқор, жаңа жәрдемші болуымыз керек. Ал енді ертең қалай болып кетеді деген сұраққа келетін болсақ, Алладан сұрайық. Мұсылманның қаруы не? Дұға дейді. Пайғамбарымыз айтады, ад-дұға мұқұл ғибада деген. Дұға ғибадаттың миы дейді. Сондықтан бізге сондай Құдай мүмкіндік беріп тұр ма? Құдайға сенгеннен Құдайдың құдіреті жетеді. Не қалайды? Құдайдың қалауы болады. Сабыр етеміз. Алла Тағала сабырлық берсін, амандық берсін. Әрине, бәріміз бір жалғыз ұстаздар емес, сіздер тараптарыңыздан да жеткізіп айту керек, қозғау керек бұл мәселен, бұның түбі қатерлі екендігін жаңағы. Енді бұл көрдіңіздер ме, бірдің кесірі мыңға тиет, бұл сауатсыз бауырларымызға біз айтып жатырмыз. Бұл жақсы емес. Бірақ ертең олардың қаз заң шықсын, қандай бір шара қолданған күннің өзінде біз көгеріп кетеміз деген нәрсе емес. Сондықтан Алладан олардың жаңағы хидаятқа келуін сұрау керек. Міне. Алла Тағала амандық берсін баршамызға. Еліміз тыныш болсын. Мына Резебек ұстазымызға алғысымызды білдіреміз. Бұл кісінің Алла денін сау, отбасын аман қылсын, білімін зияда қылсын. Алла Тағала сауаптарын арттырып, дәрежесін биік қылсын. Осындай халқымызға қызмет қылып, сондай бақыт сағадатқа жете берсін. Амин. Осы халқымыздан үлкен алым, ғалым жігіттер, қарилар шыға берсін. Амин. Еліміз тыныш, халқымыз аман болып, ынтымақ береке берсін. Аллаһ. Амин айтқан.